Соңғы уақытта қанттың айналасында туындаған дүрбелеңге де Мұхтар Әблязовтың қатысы бар. Қант индустриясының Әблязовқа қандай қатысы бар? Көптің көкейінде осындай заңды сұрақ туындайды. Сөйтсек, егемендіктің алғашқы жылдарында елімізде 8 қант зауыты болса, соның бәріне Әблязов иелік еткен. 100 мың гектар егістік алқабы мен 300 мың тонна қант өндіретін нысан өзінің жекеменшігінде болған. Бірақ онысын көктете алмапты. Саланы тоқыратып, әп-сәтте 150 мың азамат жұмыссыз тентіреп қалған. Бұл мәселені ауыл шаруашылығы саласының маманы Алмасбек Садырбаев көтерді. Ол нақты дәлел бар деп сендірді. Өкіметке мынандай ұсыныспен шығады. Құрметті өкімет, жаңағы қант қызылшасын өндіріп біз әуре болмайық, тоқтатайық. Біз шетелден жаңағы тростник қантының средств дейді ғой, шикізатын соны алып келейік те, соны өңдейік деп өкіметтің келісімін алып алады да барлық зауыттың жұмысын тоқтатады. Бірақ Әблязов сол нені де қатырмайды бұл. Жаңағы тростниктан өндіруді де қатырмайды. Ақыр аяғында оның түсінгені сауда саттық жасап алып сату. Алып сатудың шетелден алып кел, Ресейден алып кел, тек қана сата бер, ешқандай шығын болмайды дейді де, бұл сөйтіп Қазақстанның барлық зауытын тоқтатып, үлкен жаңағы холдинг құрып, сол холдингтің негізгі табысы қантты сатумен айналысады. Сала әбден тоқырап, зардабын бүгінде халық көріп отыр. Өндірісі жоқ, өнімді Ресей мен өзге мемлекеттерден экспорттауға мәжбүрміз. Это работа Әблязова. Это работа Әблязова. Это работа Әблязова.